Қажылық дегеніміз Арафат дейді ғой, Арафа тауында тұру керек екен да, сол жерде тұрады екен. Арапа күні деп айтатыны, сол Арапа күні, Құрбан айттан бір күн бұрын Арапа күні ма, сол Арапа күні жұрттың барлығы қажылыққа барған адамдар қажылықтағы сол таудың, Арапа тауының жанында тұрады екен. Ал енді сол тауда тұрғанда не болатынын айтайын ба, бауырлар? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген сөз бар. Алла тағала періштелерге мақтанады дейді, сол жерде тұрған әрбір адамды айтып. Сіздің атыңыз Алланың құзырында айтылады, жеке-жеке. Сөйтіп мақтанады дейді, мынау пендем маған келіп күннің ыстығында, күннің суығына қарамай, менің мейірімімді күтіп тұр. Біліңдер дейді екен, мен бұларға дозақты арам еттім дейді. Сол жерде әрбір тұрған адамның дозаққа азаттығы алынады. Дозақтан азат етіледі сол адам. Әрбір адам сол жерде тұрған. Алла тағала сол Арапа күні күнә кешіруді шапағат етуден акция береді екен, біздің тілде айтқанда. Топ-топ мыңдаған, миллиондаған адамдардың күнәсін кешіреді. Ал әсіресе сол Арапа тауында тұрған адамдарды Алла тағала не болса ол болсын, осыған дейін жасаған амалының барлығы анадан жаңа туылғандай боп өшірілсін деп бұйрық беріледі екен. Анасынан жаңа туылғандай өшірілсін бүкіл күнәсі деп. Тағы да тура сол Арападағы сол тауда тұрған адамның дұғасы тоқтаусыз қабыл болады. Сол үшін айтылады, қажылықта бір бауырың жүрсе, біз үшін қажы адамның қасиеті қандай? Сол қажы адамды біз сыйлаймыз ғой, дәстүріміз ол. Бір адам қажылыққа барып келсе, қажеке деп о кісінің есімін айтпаймыз. Неге? Себебі ол кісі егер шыныменен бүкіл амалдарды дұрыс жасап, жүрегіндегі ықыласымен жасаса, ол кісі жәннатқа лайықты болып келеді. Енді бұдан былай қарай жүрген жүрісі, оған шешусі орындар игеленеді.